Атырау облысы Сарыөзек саяжайының тұрғындары қысы жазы жарықтың азабын тартып отыр. Электр қуатының аздығынан жаңа техникалар шетінен күйіп, жұртқа шығынға баттық деп жұртшылап жатыр. Ескірген электр бағаналарында қауіпсіздік талаптары да сақталмаған дейді халық, сондықтан салбырап тұрған тоқтарды тартып, жаңа трансформатор қойып беруді сұрайды. Шенеуніктер бұл мәселе жыл соңына дейін шешіледі деп отыр. Ербатыр Нуфкалиев жарықтың жиі өшуі талай техниканы күйдіріп бітті деп күйінеді. Мәселен, жақындаған алған жаңа тоңазытқышы бірден істен шығып, қазір ауласында шаң басып тұр екен. Соның кесірінен азық түлік те қайта-қайта бөлініп, шығынға шаш етектен баттық дейді. Шаң кеткен холодильник. Өзіна менде екінші холодильник, үшінші холодильник алып атқан. Стерео машинка тоже мен екі рет алдым уже. Солда жанып кетті. Бірінші апардық сол ремонтқа. Уж пойдем с поехал тейтом. Плацы, блин, жанку тем, плацы ударим, бат. Сам новый надо тоже более ржант мне. Более дам, он новый садом. После Google играл на всем. Я жанку тебе. Сарыөзек саяжайындағы электр бағаналары әбден ескірген, сондықтан жел тұрып жаңбыр жауса жарық та өшеді. Электр қуатының аздығы тұрғындарды жаздың аптап ыстығында да тығырыққа тіреген. Себебі жалғыз трансформатордың күші барлық баспанаға жетпейді. Былтыр бастап жүргізілді, ол қалды. Енді содан кейін біздер өзіміз жаңа аяқтай акиматқа барып айтылды. Жаңа оны светті осы жылдың аяғына дейін, жаңа 23-тің жылдың аяғына дейін бітіріп береміз деп обещание берді, одан кейін қалды ол. Біздер ағаш толбайым отыр. Жаңбыр болса свет жөнеді, жел болса свет жөнеді. Бұл жерде қарапайым қауіпсіздік талаптары да сақталмаған, электр сымдары салбырап тұр. Жұрт балаларымыз абайсызда тоққа түсіп кетуі мүмкін деп қорқады. Ал әкімдіктегілер жаңа бағаналар жыл соңына дейін орнатылады дейді. Қазіргі уақытта 997 бетон бағана қойылып, 653 светильник дейміз, жарық шамдар орнатылып, 6 дана трансформатор орнату жұмыстары жүрді. Жалпы нысан бойынша 70% жұмыс аяқталып тұр. Жыл соңына дейін қалған жұмыстар атқарылып, халық игілігіне ұсыну жоспарланып отыр. Бұған дейін болып жатқан апатты жағдайлардың бәрі ескі линиялар болып саналады. Біздің жасап жатқан жұмыстар әлі ешқайсы тапсырылған жоқ. Бірақ сарыөзектіктер 8 жыл бойы қол қусырып отырған атқамінерлердің айтқанына сенбейді. Сондықтан жанайқайларын тікелей қала әкіміне жеткізбек. Жұлдыз Тілеухан, Фархат Тәжібаев, Информбюро, Атырау облысынан.